Бізді қоршаған ортадағы нәрселер әртүрлі заттардан жасалған. Мысалы, парта ағаштан жасалған, оларды өзара біріктіріп ұстап тұратын шеге темірден, ал құмыра шыныдан жасалған. Барлық бұл заттар біртекті және бөлінбейтін сияқты. Таңғаларлығы, барлық заттар жай көзге көрінбейтін ұсақ бөлшектерден тұрады. Мына адамға қарасаңыздар, ол мүлде қозғалмай тұрған сияқты. Оның ішіне үңілсек, барлық мүшелерінің қозғалыста екенін көреміз. Адам тыныс алғанда өкпесі жұмыс істейді, ал жүрегі қанды барлық мүшелеріне жеткізеді, асқазаны тамақты қорытады. Барлық әлемде де осындай қозғалыс болады. Үнемі қозғалыс оның бөлінбейтін қасиеті. Заттардың ұсақ бөлшектері үздіксіз қозғалыста болады, бірақ адам оны байқамайды. Сонда да болса, зат бөлшектерінің қозғалысын жанама жолдармен бақылауға болады. Шыдамдылық танытып, бөлмеңіздің есік терезесін жауып қозғалмай отырып, ауадағы қалқып жүрген бөлшектерге қараңыз. Олардың үздіксіз және ретсіз қозғалысын байқайсыз. Ауа үздіксіз қозғалыста болады. Олардың көзге көрінбейтін бөлшектері шаңның бөлшектерін ығыстырады. Сондықтан біз оны бақылай аламыз. Заттардың үздіксіз, ретсіз қозғалысын оны алғаш ашқан адамның құрметіне браундық қозғалыс деп атаған. Сіздерді қоршаған ортадағы заттарға қараңыздар. Ағаш, су, біз тыныс алатын ауа, барлығының физикалық күйі әртүрлі. Сіздер тасты оп-оңай бір қолмен көтере аласыздар. Тас қатты зат. Ал суды тасты ұстағандай бір қолмен ұстай алмайсыздар. Себебі оның қатты зат сияқты белгілі пішіні жоқ. Біз суды тек алақанға қанша сыйса, соншасын ұстай аламыз. Су сұйық зат. Ауаны біздің қолымызда ұстауымыз одан да қиын. Сіз алақаныңызды қатты қысып ұстауыңыз қажет. Олай етпесеңіз, ауа ұшып кетеді. Заттар қоршаған ортаның әсерінен өздерінің физикалық күйін өзгерте алады. Мысалы, су бөлме температурасында сұйық күйде болады. Егер температура 0 градус Цельсийға дейін төмендесе, немесе одан да төмен болса, су сұйық күйден қатты зат мұзға айналады. Егер біз суды 100 градус Цельсийға дейін қыздырсақ, су қайнап, буға, газ тәрізді күйге ауысады. Газ күйіндегі су буы немесе жай ғана бу деп аталады. Дененің пішіні мен көлемі болады, ол уақытқа байланысты өзгермейді. Немесе орнын ауыстырғаннан олардың пішіні мен көлемі өзгермейді. Олар өздерінің пішіні мен көлемін ыдыс болмаса да сақтап қалады. Қатты зат сығылмайды, оларға қысым әсер етпейді, сондықтан көлемі сақталады. Сұйықтық қиын сығылатын зат. Сұйықтық өзі толтырылған ыдыстың пішінін алады. Газдарды зерттеу оңай жұмыс емес. Себебі олар түссіз, иіссіз, ол қолмен ұсталынбайды. Мына құты және оның маңы ауа газымен толтырылған. Құтының іші де толған ауа.
Ауаны бір ыдыстан басқа ыдысқа ауыстыруға болады. Бұны судың астында оңай бақылаймыз. Құт ішіндегі ауа енді бос стақанның ішіне толды. Мына күлгін түсті газ газдарға тән қасиетті бақылауға мүмкіндік береді. Мынаны естеріңізде ұстаңыздар. Егер біз поршенді қозғалтсақ, газ шприцтегі бос кеңістіктің барлығын толтырады. Ол оңай сығылады және ұлғаяды. Бұл газдардың сығылғыштық қасиеті.